ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі көрермен. Төл арнаның тікелей эфирінде танымды сазды Күншуақ бағдарламасы эфир тізгінінде Күншуақ Жәми. Жаңа жұмыс аптасы берекелі болсын. Істеріңізге сәттілік, еңбектеріңізге табыс тілейміз. Қымбатты көрермен, Күншуақ бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Алдымен студиямыздың қадірлі меймандарымен таныс болыңыздар. Мұхамбетжанова Айжан Абуханқызы, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің оқытушысы, өнертану ғылымдарының магистрі. Сондай-ақ Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы ұйымдастырған Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің 16-шы республикалық пәндік студенттік олимпиадасының жүлдегерлері Сабина Ғабитова және Дәурен Ораш. Қош келдіңіздер. Өздеріңізді Күншуақтың төрінен көргенімізге шынайы қуаныштымыз. Алтын уақыттарыңызды арнап, бағалы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдымен өздеріңізбен жақынырақ таныс болайық. Айжан Абуханқызы. Рахмет. Енді жаңа айтып кеттіңіз. Есімім Айжан Абуханова. Мен де осы студенттер сияқты кезінде осы өзіміздің еліміздегі Батыс Қазақстан мемлекеттік университетін тәмамдаған ұстазым Қазақстан еңбек сіңірген артисі Сәуле Таудай апайымыздан сабақ алдым. Одан кейін университет бітіргеннен кейін Алматы қаласындағы Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында магистратураға оқуға түсіп, сол жақта өнер магистрі деген дәрежемен аяқтап шықтым. Сол жақта ғылыми жетекшім елімізге танымал профессор, музыка зерттеуші Омарова Гүзеда Нұрпейісіна болатын. Енді бүгінгі таңда осы Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде мәдениет және өнер факультетінің ішінде халған мамандығын ұстаздық қызметін атқарамын. Жақсы, рахмет. Ал енді осы бір дәстүрлі түрде оздырылып келе жатқан олимпиада, пәндік олимпиада жайында айтып берсеңіз. Пәндік олимпиада жыл сайын өткізіліп отырады. Енді біздер биыл алғашқы рет деп айтсақ болады, біздің Махамбет Өтемісов атындағы университет халған мамандығы көптен, көп жылдардан бері ең алғашқы рет деп айтсақ болады. Студент, екі студентін бар қатысып, жүлделі орын алып, лауреат атағын алып келді. Бізге ол әрине үлкен жетістік. Жалпы шығармашыл жастардың басын қосатын осы бір байқаудың мақсаты мен мәніне де тоқтала өтсеңіз. Мақсаты әрине сол мамандықта оқып жатырған студенттердің кәсібилігін әлде шыңдап, бірін-бірі көріп, университет аралық бүкіл Қазақстан бойынша барлық жоғары оқу орындарының арасында оздырылатын байқау. Сондықтан әрине студенттерді шыңдау мақсатында ғой. Жалпы осы бір байқауға еліміздегі жоғары оқу орындарының барлығы дерлік қатысады ғой. Барлығы, Қазақстан бойынша барлық жоғары оқу орындарындағы халған мамандық студенттер қатысады. Жалпы осы пәндік олимпиадаға біздің өңіріміздегі өнердің қара шаңырағы Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінен қанша студент қатысты жалпы саны? Біздер екі студент алып бардық. Ал енді консерваторияда өткізілді ғой, Алматы қаласында, Құрманғазы атындағы консерваторияда өткізілді, ол жақта барлығы 25 студент болды. Жалпы осы үздіктерімізді анықтаған, біздің жерлестерімізді жеңімпаз ретінде таныған әділқазыларды да айта кетсеңіз. Әділқазылар алқасы жалпы дәстүрлі ән өнерінде жыршылық өнері мен халық әні өнері бөлек бір-бірінен оздырылды. Соның ішінде халық әнінен председатель жюри Рамазан Стамғадиев ағайымыз болды. Жырдан Сәуле Жампейсова апайымыз әділқазы атқарды. Әділқазылар төресі болды. Жақсы, рахмет. Ал енді осы бір олимпиадада үздіктер қатарынан табылған біздің өнерпаздарымызға сөз кезегін берейік. Өздеріңізбен де таныс болайық. Сабина. Қайырлы күн. Есімім Сабина. Осы олимпиадаға жыр мектебінен барып жүлделі орынмен қайттық. Жыршылардың номинациясы бойынша қатыстыңыз ғой? Жыршылардың номинациясы бойынша қатыстым, иә. Жыршыларға қандай талап қойылды? Жыршыларға талап өз мектебінен бір жырмен бір терме айту керек болды. Менің айтқаным Нұрпейіс Байғанинің Нарқыз дастаны болды. Осы бір байқауларға дайындалғанда жырды жаттау қиынға соқпайды ма? Жырдың сөзін жаттау қиынға соғады. Өткен ұзақ болады. Қанша уақыт дайындаласыздар? Так, олимпиадаға мен 2 айдың үстінде дайындалдым.
Ал енді осы бір жырды таңдаған кезде не нәрсеге мән бересіздер? Қазақтың даласында жыр әрине көп, дегенмен көпшілігі ұмыт қалып жатыр ғой қазір. Халық әніне қарағанда жыр енді-енді дамып келе жатқандай көрінеді жалпы. Мен жырды таңдағанда адам өзіне табиғатына келетін жыр іздейді ғой жалпы. Нарқыз дастаны әйел адамы жайлы болғасын да сол дастанды таңдадым. Сол дастанды алып шығам деген оймен. Жақсы, керемет. Абыроймен атқардыңыз деп есептейміз өзіңізге артылған үмітті. Дәурен, сөз кезегін өзіңізге берейік, өзіңізбен де жақынырақ таныс болайық. Рахмет көп-көп шақырғандарыңызға, елебес керіп. Мен өзіміздің Орал қаласы Ақжайық ауданының Үштөбе дейтін елді мекенінен болам. Әр барған жерімді айтып жүретін, мына жымпитылға ақын Бауыржан ағамыздың жақсы бір сөзі бар ғой. Ауыл солай биікте қалу керек, сол ауылға ерінбей бару керек, кіндігінің қаны тамған жерге маңдайының терде тамы керек дейді. Әрқашан қайда бармасам да ауылымды өзім айтып жүремін, ауылдың баласы болғаннан кейін. Жалпы бұл дәстүрлі ән дегеніміз өзіме жаныма жақын болып, көп жерде жаныма серік болып. Айтады ауылдан шықпағанның әңгімесі ауласынан аспайды деп. Сол сияқты бұл олимпиада басқа үшін білмеймін, бірақ өзім үшін көптеген дүниелерді көруге адамның мәдениеті одан сайын қалыптаса түседі екен. Елді көргеннен кейін, жерді көргеннен кейін. Түрлі мектептер көргеннен кейін. Иә, түрлі мектептер көрдік. Біздер енді батыста өзіміздің батыс мектебін көрдік. Ар жақтан Жетісу, Арқа мектептерін көргеннен кейін одан сайын өнерге деген қызығушылығымыз бірте-бірте артып, сол жақтан енді шақыртумен келдік бұйырса. Жаңа серпіліспен келдіңіздер ғой өңірге. Иә. Өзіңіз қандай шығарма орындадыңыз? Біздерде халық әнінде бір мұхиттан ән, сосын Ғарекеңнен бір ән, сосын халық әні болды. Үш ән орындадық. Сол барлығы бір турдан тұр. Әр мектепте сол өздерінің әндерін орындады. Ал әншілерге қойылған ерекше талап болды ма? Әншілерге қойылатын талап сол өзінің де мектебінің қағыстары, иірімдері солар қойылды. Негізгі. Жақсы, рахмет. Біздің олимпиададан жүлделі келген жерлестерімізден қонаққа де сұрайық онда. Сабина, рұқсат болса. Олимпиадада айтқан Нұрпейіс Байғанинның Нарқыз дастанынан үзінді айтып берейін. Мархабат. Бұрынғы өткен бұл жырды тыңда халқым шыршыңнан Сейіт қызы Айшадай қайдай сұлу шарқының Кедей қызы болсадан нұрлы өнердің күшімен Әр нәрсеге талпынған өлең айтып ән созған Домбыра тартса топ тозған ару едің нұр шалқып Той думанды билеген палуан еді даңғартық Шауыны жерге тимеген қандай мықты палуанды Тұмақ құрлы көрмеген шығылуды білмеген Палуандыға асқан соң нарғыз болып атанған Ажарына көз салсаң балтыр еті бесіктей Омырауы есіктей шауырыны қақпақтай Желкесіне ораған бұрымы бар тоқпақтай Келбетіне қарасаң еркіне озат көрінген Кербездігін айтайын басуға аяқ ерінген Шиынды жерде жырласа әсем солу әнінен Тау бұлағы төгілген өнері келбет палуандық Бір өзіне берілген айналаға сүйіктім Салтанатпен жүріптім домбырасы қолында Сөзін елге тыңдатқан ақылы артық білікті айыл Сол
Мәмбет хан, қарауындағы халыққа, көрсетпепті атары таң, хан ағасы таз екен, ақылы да аз екен, інісі хан болғанға, қарап жүріп мәз екен, әмірі зор Мәмбет хан, қыз берсін деп ағамам, сүйітке күш сөз айтқан, хан айтқан соң амал жоқ, күн бейтіғын заман жоқ, хан сөзінен шығатын, депті сейіт шаман жоқ, осыны естіп елшіден, марғысынған ішінен, марғыс сонда қорланды, жан екен ғой бағам жоқ, әке тілін алмаймын, тазға болып тәуелдім, тіршілікте бармаймын, осы жатқан халықтан, өз теңімді таңдаймын, бұл сертімнен танбаймын, осыны айтып Ботагөз, ақ боз атқан мінеді, ер қасына шашақты, домбырасын іледі, қайда сауық жиын той, ордасында жүреді, қыз күйігін зарлаған, елі жұрты біледі, шана шыған жақындар, қайран боздақ Ботагөз, деп ішінен күйеді аяу. Келді. Қандай керемет, қандай керемет жыр, қандай керемет дауыс. Үлкен алғысымызды білдіреміз. Айжан ханым, осындай бір керемет жерлерде шәкірттеріңіздің дауысын естігенде бір марқайып қалатын боласыз. Әрине. Ал енді шәкірттеріңіздің шығармашылық әлеуетіне қандай баға берер едіңіз? Енді біздер ең бірінші студенттің дайындық процесін жақсы қараймыз. Ең алдымен студенттер енді болады ғой, керемет талантпен келеді де, дайындықтары нашар болады. Кейбір студенттер болады, керісінше. Таланты ондай керемет болмаса да, керемет дайындықпен жаңағылардан таланттылау деген студенттерінде асып кетіп жатады. Әрине, сол жағын бағалаймыз, студенттің дайындығы бізге ең бастысы. Осы бір Сабина мен Дәуренге жеке-жеке тоқталып, өзіңіз тікелей эфирде айтып кетсеңіз, шәкірттеріңіз өзіңізден бір ондай жақсы көп есте бермейтін болар, қаталдық танытатын болар сіз дайындық барысында. Енді бәрі де болады ғой. Әрине. Енді Сабина жайында айтатын болсақ, Сабина бізге келгенде оқуға ол 11-ші класстан кейін келді. Негізі біздің мамандық колледжден кейін түсірілуге арналған, бірақ та өзіміз сол 11-ші класстан кейін аламыз. Себебі колледждағылар 3 жыл оқиды ғой. А бұлар енді толық 4 жыл оқығаннан кейін біздер оларды аламыз. Сабина сол мектеп уақытында терме класына қатысқан, музыкальный школда. Одан кейін бізге түсті. Бізге түскеннің өзінде ол бір-екі байқаудың лауреаты болып келді, облыстық байқаулардың. Бірден түскеннен Сабина өзінің сондай жауапкершілігі мол, ізденпаз студент екенін байқатты. Сол бірінші курстан бастап бізге байқауға қатыстық. Керемет. Сондықтан, иә, мен нәтижесін көрсетіп жатыр. Негізінде консерваторияда әлине тек қана колледж бітіргендер оқиды ғой. Колледжді сол халық ән мамандығын бітіргендер оқиды. Одан кейін 4 жылдағы консерваторияда оқиды. Соған қарамастан Сабина сол консерваторияда 3-ші курс студенттерімен додаға түсті. Сол жерде орын алып келгенде әрине біз үшін үлкен жетістік. Әрине, керемет. Тағы бір мәрте құттықтаймыз. Рахмет. Ал Дәурен жайында өзіңіздің пікір қандай? Дәурен деген бізге биыл 1-ші курс оқып жатыр колледждан кейін. Дәурен әрине бір көргеннен бойындағы талантын бірден байқадық қой. Дәурен де өте ізденпаз, дәстүрлі әнге деген сондай құрметі, махаббаты деген керемет. Мен ойлаймын, осы балдар болашақта осы халыған өнеріне үлкен үлестерін қосатын азаматшалар болады деп үлкен үміт артамыз. Әрине, Дәурен де Сабина да осы бір өнер жолында өзіндік жол қалыптастырып келе жатқан өнерпаздарымыз. Дегенмен енді ұстазы ретінде сіздің бір-екі ауыз сөзіңіз оларға қанат бітіреді ғой деп сұрап жатқанымыз үлкен рахмет. Әрине, рахмет. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасы Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатқан еске саламыз. Бүгінгі студиямыздың қонақтарына қояр сауал, жолдар ақ жарма тілектеріңіз болса 28-58-69 байланыс номерлері сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Құрметті көрермен, тікелей эфирдегі жұмысымызды жалғастырамыз, сұхбатымызды жалғай отырайық. Дәурен мырза, өзіңіздің осы бір өнерден бөлек шәкірт тәрбиелеумен де айналысатыныңызды білеміз. Осы тұрғыда сұрасақ, ұстаздығыңыз жайында айтсаңыз. Жалпы қазіргі таңда Ақжайық балалар музыка мектебінде дәстүрлі ән класынан сабақ беріп жатырмын. Шәкірттерім 9 шәкіртім бар. Қазір солардың бір алды облыстық байқаулардан, республикалық байқаулардан жаймен деп қатысып лауреат атанып жүр. Жалпы ұстаздық жолда жаймен тәй-тәй басып келе жатырмыз. Туған жерге қызмет қылып жүрсіз ғой. Әрине. Ол бірінші орында.
Рине, жақсы, керемет. Мына жайық жастарының арасында өткен жыл үздігі байқауында үздік жас мәдениет қызметкер аталымын иелендіңіз. Осы бір кереметтей атақ екі жыл бойы өзіңізде тұрады. Қандай жауапкершілік жүктейді? Жауапкершілік енді жалпы басқа әншілерді білмеймін, бірақ дәстүрлі әншілерде кез келген уақытта дайын жүруіміз керек қой. Аяқ астынан бір байқау шығып қалады, не болмаса елге қонақ келген кезде онында қарсылайтын баяғы біздің дәстүрлі әншілеріміз. Сондықтан ең маңызды аппарат біздерде қазір тамақ қой, кез келген уақытта дайын болу керек. Сол алған атақты енді шама келгенше, атақты алу оңай, оны бірақ қорғап жүру өте қиын дейді ғой. Сол сияқты қиын негізі. Бабыңызда жүру керек қой әр уақыт. Бабымызда жүруіміз керек сол. Осы бір жыл үздігі жайында сұрайыншы, осы байқау жайында пікіріңіз қандай? Жыл үздігі енді өзіміздің ауданымыздың жастарымыздың арасында өткізілді, жас мамандардың арасында. Көптеген мамандар қатысты. Бірақ енді ұйымдастырушы енді тараптың шешімі бойынша үздік жас қызметкер маған беріліп тұр. Жақсы, рахмет. Дәстүрлі әнші Дәурен қандай, ал мына бір шәкірт тәрбиелейтін Дәурен қаталдық таныта ма шәкірттеріне? Иә, ол міндетті түрде. Ол деген баланы емін еркін жіберіп қойсаң, ол деген өз білгенін істейді. Жалпы менің өзімнің осы жерде ұстазымды айтқым келіп отыр, Данияр Елеу. Бала кезден маған 4 күнде домбыра үйретіп байқауға қатыстырып жіберген. Керемет. Дәстүрлі әннен бір бөлмеге қамап қойып, сол тамағымды береді, бөлмеге қамап тастайды, өз шаруасын реттеп келгеннен қайтадан сұрайды, дұрыс ойнамасам қайтадан қамап тастайды. Солай сөйтіп бір 4 күннің ішінде бір байқаудан орын алып берген. Аудандық байқаулардан. Ол кезде біздер үшін ол өте үлкен байқау болатын. Тәртіпке бағынған құл болмайды деген сөздің нағыз дәлелі болды ғой сіз үшін. Әрине. Жақсы, керемет, рахмет. Сабина, Дәурен мырзаның осы бір өнерге, әнге қалай келгенін естіп жатырмыз. Ал енді сіздің осы әнге деген қызығушылық қалай басталғанын білейікші. Мен жалпы мектеп кезінде мені ата-анам дәстүрлі әнге берген болатын. Алғашқы ұстазым Бейбіт Қажғалиев. Сол кісіден оқып, сол кісіден білім алып, дәстүрлі әнге деген қызығушылығым бірте-бірте ашылды деп айтайын. Байқауларға қатысу арқылы, осы өзіме ұнайтын әндерді үйрену арқылы дәстүрлі әнге деген қызығушылығым ашылды. Одан универге түсіп оқуға ұстазым Айжан Мұхамеджановамен көптеген әндерді үйреніп, мен естімеген, білмеген әндерді үйренген сайын қызығушылық арта түседі екен. Сөйтіп қазіргі таңда дәстүрлі әнді ары қарай жалғастырам деген үлкен мақсат бар, үлкен арман бар. Жаңа нәрселер шабыт сыйлайды ғой. Иә, әрине. Жақсы, рахмет. Ал осы шыршыларға, термешілерге артылатын жауапкершілік қандай? Қандай жауапкершілік сезінесіз? Мен жалпы бұл менің үшінші байқауым. Жыр термеден қатысқан, оған дейін тек әндерден қатысып жүрдім. Жырда ең бастысы жырды жеткізу және сөзінен қате жібермеу, өйткені бүкіл мән мағынасы осы сөзде болады да жырдың. Дикция. Иә, сосын дикцияны анық айту керек болады сөзді. Тыңдап отырған адамдар мән мағынасын анық түсіну үшін. Түрлі ән байқауларының да, жыр байқауларының да жеңімпазсыз, қайсысы жаныңызға жақынырақ? Шыны керек, өзіме дәстүрлі ән жақынырақ болып келеді. Несімен ұнайды? Дәстүрлі әннің характерін беру оңай болып келеді маған. Әннің ішінде көңілді әндер қатты ұнайды. Өзіміздің батыстың әндері, мұхиттың әндері. Демек жырға қарағанда сәл жеңілірек, или сіздің оң жаңбасыңызға түседі деп баға бересіз ғой? Иә, әрине. Жақсы, рахмет. Ал енді осы бір дәстүрлі әншілер, біздің ортамызға шыршылар, мамандар келген кезде домбыра жайында сұрайыншы. Домбыра таңдағанда не нәрсеге мән бересіздер? Айжан ханым. Домбыра таңдағанда ең бастысы дауыс қой домбыраның. Дауысы. Шығу, дауысының шығу качество дейді ғой. Сапасы ғой. Сапасы. Бірден білініп тұрады, қымбат кәсіби домбырамен
қарапайым домбыраның айырмашылығы бірден біліп тұрмын. Ағашы, шегі, одан кейін тартқандағы дыбысы. Мысалы, күйшілердің өзіне арналған домбыра болады. Одан кейін домбыра жасаушылар өздері біледі ғой, әншілерге арнап жасайды домбыраны. Оның айырмашылығы әншілерге көбіне сыңғырлаған. Биік дауысты, биік дыбысы сыңғырлап тұрған ол әншілерге сол тиімділік. Ал енді күмбірлеп тұрған ол күйшілерге. Домбыра жасаушылардың өздері де солай бөліп жасайды. Әншілер де, күйшілер де кәсіби әнші күйшілерді айтып отырып қой. Сондықтан сол жағына мән береді. Ал мына мәдениет пен өнер факультетіне келген студенттеріміздің барлығы да өнерден құр алақан емес, біліп көріп келеді. Дегенмен алғаш алдыңызға келіп осы халық әнін үйренсем деген ниетті жастарға, шәкірттеріңізге қандай кеңес бересіз домбыра алуда? Домбыра алуда енді алғаш бірінші курстан бастап алатын болса, енді білетін мамандарға қарап алған дұрыс. Олар бәрібір де түсіне қоймайды ғой. Сондықтан ұстаздарына болмаса жағдай өздерінің білетін сол домбыраны түсінетін адамдарға көрсетіп алу керек. Жаңа айтып отырмын ғой, оны тартып аласыз, качествосына қарайсыз, ағашына қарайсыз. Соған байланысты. Кейін өздері сезінетін болады ғой сосын. Домбыранда мысалға жаңа жасалған домбыраның дауысы қатты шықпаса да, біртін-бірде дауысы керемет болып шығып кетуі мүмкін. Мысалы, мынаның дауысы жоқ деп тастап та кетуі мүмкін біреулерше. Ол артынан керемет, оның бәрін деген мына немен келеді ғой. Домбыраны қарап, домбыраны тартқаннан кейін жайлап-жайлап адам тани бастайды. Сондықтан ұстаздарына білетін тартатын адамдарға қаратып алған жақсы бірінші курста. Домбыраның қасиеті де осы ғой. Қасиетті аспап деп айтамыз, ұлттық аспабымыз деп жатамыз. Ал енді біздің өнерпаздарымыздан да сұрай отырайын. Көп жыршы термешілер біздің мына домбыра аспабында ойнайтын өнер адамдары домбыраны өзге ешкімге ұстатпайтын қағидалары бар. Сіздерде осындай бір қағида бар ма? Домбыра иесін таңдайды деп жатады. Иә, шынымен де мысалы негізі байқаудың алдында енді әр адамның, білмеймін, мен өзім басымнан өткен нәрсе, байқаудың алдында бір конкурсантымыз домбырасынан ақаулар болып, менің домбырам сұрады, содан кейін артынан мен шығатын болдым. Шыққаннан кейін, бірақ менің домбырам басқа біреудің домбырасы сияқты. Қандай адамға ол білінеді, өз домбыра түсінетін адам, сезетін адам ол біледі ол нәрсенің қалай болатынын. А былай сырттан өнерге қатысы жоқ адам айтады, оны неге қызғанасыңдар? Ол жерде қызғаныш емес. Сен домбыраңның бабымен сайлап қоясың, ал атта ол басқа бұраумен келтіру мүмкін. Тағысын, тағы ол өзің содан кейін ойнаған кезде өзіңе білінеді. Жан серігіңізбен деген үйлесім ғой ол бір тек. Екеу ара ғана сезінетін. Демек осы сәттен кейін домбырамды ешкімге бермеймін деген қағида қалыптасты ғой. Бәлкім содан шығар. Савина, өзіңізге де сөз кезегім керек. Сіз домбыраны қалай таңдайсыз? Не нәрсеге мән бересіз? Сізде осындай қағида бар ма? Менде де ондай қағида бар. Мен жалпы басқа бір адамның домбырасымен сахнаға шыға алмайды екем. Үйлесімді таба алмаймын өзіме домбырамен. Өзімнің домбырамды тек өзім ұстап жүреді екем. Солай Дәурен айтқан секілді басқа біреуге берсем, домбырам маған төселмей қалады. Ал осы бір жан серігіңіз домбыраңызды қай уақытта алдыңыз? Қай уақыттан бері серік сізге? Мен бұл домбырамды бірінші курсқа түскенде алдым. Маңғыстаудан, Нұрымнан жасатып алдыртқан болатынмын. Содан бері қасымда аптасына жеті күн болса, жеті күн бірге өзіммен бірге тасып жүрем. Керемет, осы домбыра сізді әлі талай жетістікке жеткізсін деген тілек айтамыз. Ал енді өздеріңізден тағы бір қонаққа де сұрайық. Дәурен мырза рұқсат болса. Сорда шай құяды екен ау, гүл жансар ау. Гүл жандай бола бермес ақып, ай жұрттың бірай. Ақау, жігіттің шарманы болмас, еді гүл жандай сұлу болсай.
алған жарың айдеу, дәлей, дәлей, дәлей давай. Қарағым айналайына, басыл айнам. Қабарың барма құр бұмай ақып ба біздің жайдан. Ақып! Құрбы деп көп үшінде сөз айтамын жаңғал қамарғы жағы. Айдеу, дәлей, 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 давай. Ой, бәрекелді, керемет, құлақтың құршын қандыратын ән болды деген теңеу дәл қазір өзіңізге арналғандай болып тұр. Керемет, үлкен алғысымызды білдіреміз. Жалпымна барлығыңызға ортақ сұрақ қояйын. Дәстүрлі әнмен эстрадалық бағытты бір үйлестіріп, домбырамен шырқалып жүрген әндер бар. Кейбіреуі халықтан лайықты бағасын алып жатса, кейбірі сынға қалып жатыр. Ал сіздердің ойларыңыз қандай? Так. Маман ретінде Айжан ханым өзіңіз бастасаңыз. Домбыра мен эстрада дейсіз бе? Енді ол домбыра мен эстрада болғаннан кейін ол дәстүрлі әнге қатысы жоқ деп ойлаймын. Ол өзінің бір бағыты сондай. Қазіргі таңда Қазақстанның қазақтарының ішінде дәстүрлі біздің домбыраны насихаттау бағытында жаңағыдай современный дейді ғой, заманауи бағытта домбыра насихаттау. Бірақ ол дәстүрлі әнге ешқандай қатысы жоқ. Оған өз басым қарсы емеспін. Егер сол бағытта айтатын әнші дәстүрлі әнші емес, эстрада әншілер айтып жатса, мен тек қолдаймын. Ал енді дәстүрлі әнші айтса, ол әрине оған эстрада айтып жүріп, дәстүрлі әнші болып эстрада айтқан дәстүрлі әнге бәрібір де өзінің септігін тигізеді. Төмен септігін тигізеді. Ол екеуін бірдей алып жүру мүмкін емес. Ол енді практика жүзінде көрдік талай. Сондықтан дәстүрлі әнді айтатын болсаңыз, дәстүрлі әнші болып қалу керек. Ол осындай өзімнің ойым. Сіздің пікір ғой, жақсы, рахмет. Сіздердің де ойды білейік. Осындай эстрадалық бағытпен домбырада ән салып жүрген өздеріңіздің әріптестеріңіз деп айтайын, ой пікірлеріңіз қандай? Менің ойым енді шамалы адамға жан жақтылық керек деп ойлаймын өз басым. Дәстүрлі әнді де айту, эстрадамен дәстүрлі әнді де айту жалпы артық етпейді деп ойлаймын. Мүмкін бұл мен әлі студент болғасын дұрыс түсінбегендіктен сөйтіп те ойлайтын шығармын. Жалпы ол эстрадамен дәстүрлі ән әдемі естіледі құлаққа, жағымды естіледі. Эстрадамен дәстүрлі ән айтқан әнші тағы айтамын да, дәстүрлі әнші емес пе, дәстүрлі әнші ма, соған мән беріледі. Ол егер эстрада әнші домбыра қосып айтса, ол дәстүрлі ән емес қой. Түсініңіз бе, мына жерде айырмашылық. Ол енді домбыраны эстрадаға қосып жібергеннен кейін ол дәстүрлі әнге қатысы жоқ бәрібір де. Ол ән. Мысалға кез келген қазақтың әні болсын, ол терме бағытта айтылуы мүмкін. Бірақ ол ешқашан да дәстүрлі ән орындалып жатқан ән ғой. Иә. Ол ешқашанда дәстүрлі ән болмайды. Дәстүрлі ән деген жаңа орындалып отырған студенттердің, ол енді дәстүр дегеннен кейін о бастан қазақтың төл өнері осы Мұхит бабамызда Біржан сал ақан серілер қалыптасып кеткен домбыра мен дауыс адамның. Одан кейін одан мақамы, одан кейін домбыра қағыс элементтері де осының барлығы деген нету керек, учитывать етеді дейді ғой. Ескерілу керек. Сондықтан ол эстрада айтып жүрген әнші ол ешқашанда дәстүрлі әнмен айналыспаса, ол оның бағыттарын түсінбейді де, білмейді де. Сондықтан ол кісіге біз дәстүрлі әнші ретінде оларға сын айта алмаймыз, себебі ол дәстүрлі ән айтып отырған жоқ қой. Міне осындай бағытта түсіну керек оны. Сондықтан иә. Керемет. Дәурен мырза, сіздің де пікірді білейік. Енді эстрадалық бағытта енді орындап жатқан әндер жалпы дәстүрлі әншілердің қазіргі кейбір дәстүрлі әншілеріміз эстрадалық бағытқа көшіп жатыр. Оған енді ешқандай менде тағатын айып жоқ. Оның бір жақсы жері, мысалы қарапайым домбырамен ән тыңдай алмайтын адам бар, эстрадамен тыңдайтын. Мысалы бір әнді эстрадаға салып домбырамен салсаң, оның қазіргі қоғам сол эстрадалық бағыт тыңдайды.
Сол енді дәстүрлерді кеңінен насихаттау бағытында шығарып жатыр деп ойлаймыз енді. Жақсы, рахмет. Айжан ханым, өзіңізге қояр тағы бір сауалым бар. Жалпы осы Батыс Қазақстан университетіндегі мәдениет және өнер факультетіне талапты жастардың қатары көбейіп келе жатыр ғой жыл сайын. Біздің жайықтың жастарына осы дәстүрлі әнге, дәстүрлі өнерге деген көзқарасына қандай баға бересіз? Енді соңғы уақыттарда біздің мына саз мектептерде, музыка мектептерде сол жерде көптеген халық ән мамандығы ашылуына байланысты шығар, бәлкім өте керемет соңғы уақыттарда. Жақсы келіп жатады. Дәстүрлі әнді бітіріп мектепті, мақсат қойып, дәстүрлі халық әніне келіп жатқан студенттер бар. Көңіл тоятындай деп айтсам болады. Қызығушылық жақсы жастардың арасында дәстүрлі әнге деген. Одан кейін қазір музыкалық мектептерде ансамбльдер бар түрлі, да, халық ән айтатын. Одан кейін қазір елімізде көптеген жаңа байқаулар бар жастарды қолдайтын. Мені осы бағытта шығар, оған бәріне жастар, оқушы, кішкентай оқушыларымыз кішкентайынан тәрбиеленіп, өскенде халық әніне деген қызығушылықтар жақсы. Жақсы, керемет, рахмет. WhatsApp әлеуметтік желімізге келіп түскен хабарламалар бар екен, оқи өтейін. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы. Керемет бағдарлама өтіп жатыр. Онлайнның арқасында Күншуақты көріп, тыңдап, тамсанып отырмыз отбасымызбен. Мына студия қонақтарына шығармашылық табыс тілейміз. Сексенбаев әулеті деп біздің көрермендеріміз өздеріңізге арнаған ақжарма тілегін жолдаған екен. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы. Шығармашылық табыс тілейміз. Еңбектеріңіз жана берсін. Студияның меймандарын көріп шынайы қуанып отырмыз. Дәстүрлі әнімізді ұлықтап жүрген жастарға үлкен алғыс білдіреміз. Болашақ жастардың қолында деп ақжарма тілегін арнап жатыр екен. Және де бізге келіп түскен сауал бар екен. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы. Бүгінгі студияның қонақтарына аға апаларыма қояр сауалым бар еді. Дәстүрлі әнге, домбыраға ерекше қызығамын. Жасым 7-де. Неден бастасам болады деп өзінің сауалын жолдаған екен біздің кішкентай бүлдіршініміз. Ал енді осы сауалға өздеріңіз жауап бере кетіңіздер. Енді жаңағыда айтып кеттік та, біз Аллаға шүкір елімізде музыка мектептерінде кәсіби бағытта халық ән мамандықтар, дәстүрлі ән кластары ашық. Жасы 7-де болса, әрине мектепке келіп, сол жерге арнайы класқа түсуге болады ғой. Одан кейін жеке мектептерде көп оқытатын. Сонда жеге барып, әрине, сондайдан бастау керек деп ойлаймын өзім. Қызығушылығы болған сайын оның үстіне, әрине, сондай жерге бару керек. Кішкентай ғана баланың осындай дәстүрлі әнге қызығушылығы болуы үшін мен көңіл қуантатын нәрсе ғой. Әрине. Дәурен мырза, ұстаз ретінде сізде жауап бере кетіңіз бұл сауалға. Жалпы негізі, кішкентайларымыз қазіргі жасөспірімдер домбыраға деген қызығушылығы, дәстүрлі әнге деген қызығушылығы артқанына біз қуаныштымыз. Алдыңғы буын аға әпкелеріміз, ұстаздарымыз айтып жатыр. Біздер соның барлығын қосамыз ғой енді. Ол кісілерден асып қайда айтамыз. Мектептерге барған дұрыс қазірден бастап, әлі ата-анасы кіші деп, әлі дауысы шыққан жоқ, дауысы жоқ деп отырудың қажеті жоқ. 1% дауыс қалғанның бар еңбекпен шығады деп ойлаймын енді. Әрине. Жалпы осы бір әнге, домбыраға біздің бүлдіршіндерімізді қай жастан бастап даярлаған дұрыс деп есептейсіздер? Неге жалпы осы 6-7 жастан бастап алады? 6-7 жас кішкентай емес қой? Жоқ. Әнге? Кішкентай емес. Мысалға, баланың ол қызығушылығын байланысты. Біреулер тіпті 4 жасында келіп тұрады ол. Домбыра ойнайым деп ол деген баланың өзі болсын, ата-анасы болсын. Балам үйренсін деп кейбір ата-аналары. Сондықтан 6-7 жастан бастап әкелуге болады. Ол бірінші баланың деген домбыра ұстау, ол да уақыт. Отырысы, одан кейін жаңа интонация не дейді ғой, бала домбырамен бірге қосылып айтуы да, осының барлығы жайлап-жайлап бірінші жылдар үйренеді. Домбыраны ұстап үйренеді, бала отырып үйренеді, одан кейін барып уже екінші жылдар уже әнге қосылады ғой. Оның процестер бар, сондықтан 6-7 жас ешқандай да ерте емес. Балаға байланысты тағы да айтайын. Осы өздеріңізге тағы бір қызық сауал жолдай кетейін. Жаңа Дәурен мырза айтып жатыр ғой, 4 күннің ішінде мен домбырамен ән айтып үйрендім деп. Ал сіздер осы домбыраны меңгеріп кетулеріңізге қанша уақыт жұмсадыңыздар? Айжан ханым, есіңізге түсіп, біз есімізге түсу үшін кішкене ойлану керек шығар. Мен деген домбыраны 12-13 жасымнан бастап тарттым. Мен енді әкем өзі кәсіби домбырашы болмаса да, әрқашанда домбыра тартатын.
жаңағыдай домбыра үйімізде. Одан кейін әкем гармон тартатын, үйде ән айтылады. Өнерлі отбасында өсті. Өнерлі отбасы. Үлкен апаларым өзімнен домбыра тартады, бәрде өлең айтады. Соларға қарап отырып, енді маған отырып ешкім отырда домбыра тарт деп үйреткен жоқ. Бірақ соларға қарап отырып, қарап жүріп, өзімізбен өзіміз домбыра тарттық. Одан кейін мына дәстүрлі әнге деген қызығушылығым менің деген мектеп кезінде болды деп айта алмаймын. Мектептің соңғы 10-11 класстарда бірден қызығушылығым артты. Неге десеңіз, әкем маған қызықтыратын көбіне. Өзі тыңдайды. Одан кейін қызықтырып айтады. Бір күн айтады, мен шаршап келіп ұйықтап жатсам, жұмыстан шаршап келіп, бір керемет дауыс мені оятты дейді. Ұйқым шайдай ашылды соншалықты ана дауыстан дейді. Сөйтсем, ана радио, олақта радио бар ғой. Радиода Қаламқас Орашева апайымыздың әнін беріп жатыр екен. Қандай керемет дауыс деп әкем солай деп айтып отыратын. Менде қызығушылық пайда болды. Ол қандай дауыс? Әкемді шаршап жатқан ұйқысынан оятатын. Ізденушілік менде көп артты содан кейін. Қаламқас апайымыздың дауысын тыңдағым келіп, олақта енді радиодан берген күтіп отырамыз болды. Одан кейін кассетін іздейміз. Сондай заман ғой олақта. Интернет деген жоқ. Соны іздеп, одан кейін сөйтіп іздеп жүр барысында Сәулежан Бейсіп апайымыздың кітабын таптық. Кассеталарын. Одан кейін Таудаев апайымызбен танысып, сол кісіден тәлім тәрбие алғаннан кейін әрмен қарай осы дәстүрлі әнді кәсіби бағытта енді алып кеттім. Жақсы, рахмет. Сабина, сізге де осы сауалды жолдайық. Қанша күн, қанша уақыт кетті? Мен жалпы домбыраны 4-5 жасымда бастап тартып бастадым. Керемет. Бұл мектепке ешқандай бармай, жай анамның қасында үйреніп. Күйден бастаған болатынмын ең алғаш. Одан кейін 9 жасымда осы музыкальный школға барып, сояқтан үйрене бастадым. Бірақ үйрену, дәстүрлі әнді үйрену жалпы оңай болды. Мен қазір неше күн екен есімде жоқ жалпы. Бірақ Бейбіт Қажғалиевте оқыған 4 жылымда маған қатты қиыншылық соқпады дәстүрлі әнді үйрену. Одан кейін мен Айнагүл Қанатовна деген мұғалімге ауысқан болатынмын. Ол кісіде оқыған 2 жылымда өте 2 жылға көп мөлшерде ән үйренген болатынмын. Сол кезден бастап менің қызығушылығым артып, күн сайын бір ән үйренгім келіп тұратын. Білек сыбана кірістіңіз ғой осы сәттен бастап. Жақсы, керемет, рахмет. Алтын уақыттарыңызды арнап, күн шуақтың төрінен табылып, осындай керемет жаңалықтарыңызбен бөлісіп, бізбен сырлы сұхбат құрғандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Шабыттарыңыз шалқи берсін, осындай жетістіктеріңіз көп болсын, әр уақытта біздің жерлестеріміз деп мақтанып жүрейік. Қымбатты көрермен, күн шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.